Баспана демекші Қостанай қаласында 2000-нан астам жетімдер үйінің түлегі баспана кезегіне тіркелген. Олара мемлекеттен пәтер алу үшін ең кемі 10 жылдан артық күтуге мәжбір. Ал шенеуніктер болса, кезек күткеннен басқа амал жоқ деп қол қусырып отыр. Өңірде әлеуметтік бағдарлама неліктен баяу орындалуда, онсыз да тағдыр тауқыметіне тап болған жандар баспана мәселесін қалай шешіп жүр? Бұл сұрақтарға өңірдегі тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы жауап іздеп көрді. Мұхтар Нұрханов жетімдер үйінен шыққалы тұрақты тұрағы жоқ, баспанасыз. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы үй алу үшін 2009 жылы Қостанай қаласы әкімдігіне кезекке тұрған. Бірақ 11 жыл өтсе де бір пәтер берер деген үміті әлі ақталмады. Биыл кезек 11 адамға ғана жылжыған, ол 281-ші болып тұр. Пока не СМИ об этом пишут, говорят. Бұқаралық ақпарат құралдар арқылы жанайғайымызды айтқан кезде ғана үй кезегі аздап жүреді. Ал содан соң қайтадан тұрып қалады. Шенеуніктер бізді тіпті тыңдағысы да келмейді. Қала әкімінің қабылдауына жазылғым келді. Олар оған кіріп қайтесің, кезегің келгенде пәтерді аласың деп қабылдауға жазбай қойды. Жетімдіктің зардабын көп тартқан Мұхтар өз ұясы болмаған соң әлі отбасында құрмаған. Бүгінде 32 жаста. Жалпы Мұхтар секілді атана қамқорлығынан айырылған 2077 жетім баспана кезегінде тұр. Олардың тағдырын алаңдап отырған шенеунік жоқ. Бәрі заң аясында болуы тиіс деп қол қусырып қана отыр. Жалпы Қостанай қаласы бойынша тұрғын үй кезегіне 11300-ге жуық адам тіркелген. Выделение жилья без какой-то, бесконтрольно, безочередно, это не допускается. Тұрғын үй кезектен тыс ешкімге заңсыз берілмейді. Мемлекет бір жылдың ішінде барлығын баспанамен қамти алмайды. Бүгінде 2007-2008 жылдары кезекке тұрғандар пәтер алуда. Баспана кезегін бізде 12-13 жыл күтеді. Тек көпбалалы отбасылар ғана бір жылдың ішінде еленуде. Қостанай облысында 2015 жылдан бері мемлекеттік бағдарламалар бойынша 883 пәтерлі 11 баспана тұрғызылды. Ал 2020 жылы 120 пәтер тапсырылды. Заң бойынша жаңадан салынған тұрғын үйлердегі пәтерлердің 20% алдымен көп балалы аналарға, тағы 20% жетімдерге үлестірілуі қажет. Я считаю, что вот, как говорится, вот эти вот 20... Менің ойымша пәтерлерді бөлуді ешқандай ашықтық жоқ. Кезекте тұрғандардың арасында бәке мәкелері барлар алды мен өтіп жатыр. Пәтер көп салынады, бірақ соның бәрі заңға сай таратылмайды деп ойлайды. Баспанасы жоқ әлеуметтік аз қамтылған жандарға Қостанай қаласы әкімдігі жатақханадан орын береді екен. Алайда оның өзіне де кезекке тұру қажет. Бүгінде жатақхананың бір бөлмесіне зәру 100-ге тарта адамның өтініші жатыр. Ал одан орын қашан босайтыны белгісіз. Гүлнұр Мұратқызы, Қайрат Елеусізов, Атамекен бизнес телеарнасы, Қостанайдан.